Құрметті ағайындар, мынау апатты жағдайға байланысты Атырау қаласындағы көрме орталығында қазір қойма орналасқан. Бұл елдің түкпір-түкпірінен келіп жатқан гуманитарлық көмек. Ең бірінші осындағы еріктілер міне бірнеше күннен бері 24 сағат ұйықтамай, ұйықтаса да бір 2-3 сағат демалып жүрген шығар. Рахмет өздеріңе. Барлығын сұрыптап, басым көпшілігін Құлсарыға жіберіп жатыр. Бұл жерде қазіргі алғашқы келіп жатқан көмектердің өзінде 200 тоннадан астам гуманитарлық көмек бар. Ішінде барлығы бар, қайығы бар, көгі бар, тамағы бар, киім-кешегі, әркім өзінің шама шарқынша жан-жақтан жіберіп жатқан гуманитарлық көмек осында топтастырылып жатыр. Сондай екен, мына Қызылордалық ағайынды аманат жеткізейік. Қызылордадан бірер сағат бұрын біздің партиямыздың атынан 60 тоннаға жуық гуманитарлық көмек келді. Оның ішінде азық-түлік бар, қажетті киім-кешек, қайық бар, дәрі-дәрмегі, жаңа күрекке дейін, қайыққа дейін бар. Оны қазір бірінші фураға тиеп, бұйырса түнделетіп Құлсарыға жолға шығады ары қарай қазір Атыраудан. Жалпы енді мынау алып атыраптағы алты алаштың барлығы, үлкен жүкті азаматтардың барлығы осы жаққа толассыз тонна гуманитарлық көмек жөнелтіп жатыр. Жаңа айтып өттік, 200 тоннадан астам гуманитарлық көмек келіп жетті. Әйгерім бастаған осы жақтағы волонтерлар тәулігіне 24 сағат тынымсыз жұмыс істеп жатыр. Бүгін мінекей дәл осы орталықтың жұмыс істеп жатқанына қателеспесек 8 тәулік болды, тынымсыз жұмыс істеп жатыр. Қазір барлық көмектің негізгі бөлігі Құлсарыға жөнелтіліп жатыр. Және де мынау арнасынан адасып ағуы мүмкін судың бөлігінде тұрған елді мекендерге де тиісті, қажетті ел жұрт сұраған көмектің барлығы жөнелтіліп жатыр. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Осыдан ерікті біздің бауырлар, қыздар, жігіттер бәріңізге көп-көп рахметімізді айтамыз. Сіздердің арқаларыңыз ең басты жұмыс, еңбек сіздердікі.